қаралы қаңтарда қаза тапқан бейбіт ереушілердің есімдері түгел жариялану тиіс мәжіліс депутаты елді алаңдатқан негізгі үш мәселені атады жазықсыз жандарға оқ атқан полицей не әскере болса да жазадан құтылмау керек деді халықтың тағы бір қалауы жазықсыздарды босатып кінәлілерді жазалау депутат бүлке қатысты ресми биліктің берген бағасына күмәнмен қарап долбар жасап отырғандарға да пікір білдірді. Одан кейін мына интернеттің бетіндегі шабуылдар ол шабуылдан кем болып жатқан жоқ олар кезінде өздері өлтірген құрбандарының өзін қайтадан пайдаланып соларды енді оны жаңа билікке жауып жатқандар да бар бұл туралы президенттің өзі айтты идеологиялық диверсиялық шабуыл өте қатты олар жасады бұл бұл тұрғыда олар қатты жұмыс істеді деп сол толық анықталып жауапқа тартылмай бұл жағдай ушыға береді